Сәлеметсіздерме, Қостанай телеарнасының эфирінде бірінші студия бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Гүлжан Женіс. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өз жолдауында Қазақстан азық-түлікпен өзін-өзі толықтай қамтамасыз ету керек деген болатын. Бұл тұрғыда облысымызда жұмыс қарқынды. Бүгінде қостанайлық қожалықтар сапа мен өнімділікті еселеп арттырудың жолында тапқан. Дихандар көктемгі егіске қалай дайындалуда? Сапалы әрі мол астыққа қол жеткізу үшін қандай тың тәсілдер қолдануда? Алдағы жарты сағатта әңгімеміз осы төңіректе өрбитін болады. Құрметті көрермендер, ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы саласының еңбек сіңірген қызметкері Елубай Аманжолов. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы 13 жыл агроном, 30 жылдық басшылық қызметте істеп келген азаматтардың бірісіз ғой. Жалпы бүгінде облысымызда дихандарды ақпараттандыру бағытында қандай жұмыстар жүргізіліп келеді? Және де күні кеше ғана өткен семинардың басты мақсаты қандай? Шынында да басында айтып өттіңіздер, Қостанай облысы Қазақстанда халықты өз егінменен азық-түлігімен қамтамасыз етіп үлкен жұмыстар істеліп жатыр. Бұрыннан да істеліп жатқан болса да, бұл жұмыстар мына жаңа жағдайда жаңа тәсілменен, жаңа әдістермен істеледі. Көп көлемді егін алу үшін, оның сапасы жақсы болу үшін. Ең бірінші ақпаратты тарату үшін біз өзіміз істеп жатқан мынау Қостанай облысындағы ең үлкен жер алқабы бар, Олжа холдинг қандай жұмыстар істеліп жатқанын қазір қадағалап, мына егін өткеннен кейін есептеп, қате болған жерлерін өзгертіп, соны тексеріп жатырмыз. Содан кейін барып, мына бізде 23 ауыл шаруашылық жеке шаруашылығы бар. Соның агрономдарын жинап алып, директорларын, бас маман инженерлерін жинап алып, сол кісілермен қазір жұмыс істеп жатырмыз. Оларды жұмыс істегенде, оларға мынандай ақпарат береміз. Олар былтырғы 18 жылдың егінін жинағанда қандай дұрыс істеген, қате істеген жерлерін тексеріп, өздеріне есептеткізіп, өздеріне көрсетіп жатырмыз. Бұл Олжа холдингі бұл жерде қалай келді? Оның шет жағасын айтып өтейін. Алдыңғы жылдары бұл үлкен жерді игеріп отқан азаматтар жұмысты жақсы істегенменен соңғы кезде егіндері төмендеп кеткен. Егін шаруашылығында көп қателіктер болған. Мынау бидайды жылда-жылда бір орынға ауыстырма еге бергендіктен бидайдың көп өзінің ауруы, оған қарсы жәндіктер көбейіп, сол жерлерде егіндердің шықса да сапасы дұрыс болмаған. Оның үстіне мынау егін еккенде ауыспалы егін болады. Сол ауыспалы егіннен себеп болады дейді, оны бұзып тастаған. Тек қана жалғыз бидайды көбірек егеміз деп сондай қателіктер болған. Сол жұмыстар ары қарай болмасын деп қазір 150-ге таман мамандарымызды бүкіл бәрін жинап алып, осы жұмыспен айналысатын агрономдарын, директорларын, инженерлерін бірінші анау ненің 90-ның 15-нен бастап анализ жасадық. Олардың әрбір шаруашылығына жеке-жеке қалай еккен, неше көлемді жер еккен, қанша өнім алған, ол өнім қай бағамен сатылып, қандай одан пайда түсетін өздерін есептеткізіп, екі рет кейбіреулер тапсыра алмай, бұл тапсырманы екінші рет келіп, үшінші рет тапсырғандар бар. Енді соны қазір жинап алып, мынау Қостанай университетінде үлкен залында көп адам сиятын, сол жерге бәрін жинап алып, қазір екінші күн болды, бүгін оқып беріп жатырмыз. Жалпы жұмыс жасау барысында шетелдің озық тәжірибелеріне жүгінесіздер ме? Шетелден қандай мамандар жұмылдырып жатыр осы семинарға? Шынында да Қазақстан мына қасындағы жақын елдерменен Ресейдің Омбы облысы, Қорған облысы, содан біз сияқты ауыл шаруашылығында көптен бері істеген азаматтар, қазіргі тәжірибе станция институттардың үлкен мамандарын шақырып алып, бүгін мінекей Қорғаннан келіп, институттан келіп, тәжірибе станциясынан бидай шығаратын мамандар келді. Анау жұма күні Украинадан көп көлемді жер егетін Туркан деген азамат, ауыл шаруашылығының докторы, Америкада 15 жыл жұмыс істеп келген, қазір Украинадағы ең көлемді бидай егетін, оның үстіне кукуруз егетін, мал шаруашылығына айтқан үлкен қазақстанның ауыл шаруашылығын басқаратын соның үлкен маманы. Сол кісі бір күн бойы лекция оқыды. Басқа да ертеңгі күні
Алматының, Астанадың Сәкен Сейфуллин деген Қазақстанның бас аграрлық университеті бар. Содан азаматтарды күтіп отырмыз. Алматыдан да азаматтар келеді. Мынау бидайға қолданылатын удобрение дейміз, сол удобрениемен айналысатын ердицидтер мен протеин сол жерлерден, соны шығатын жерлерден азаматтар келіп, біздің агрономдарымызға, инженерлерімізге лекция оқиды. Иә, білуімізше бұл семинар 5 күнге жалғасады. Агросаланы дамытуды деген семинарға біздің тілшіміз барып қайтып, тілшілеріміз жалпы назарды экранға аударсақ. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан былтырғы күзгі жиын терім науқанын қостанайлық диқандар жоспардағыдай өткізді. Аймақ аграрийлері биылда мол өнімнен үмітті. Және де елбасы өз жолдауында қазақстандықтар сапалы әрі қауіпсіз азық-түлікті пайдалануы керек деген болатын. Осыған қол жеткізу үшін тың тәсілдер мен заманауи технология тілін жетік меңгеру керек. Жаңадан жақсы білімдерді беру агрономдарға болмаған. Биыл біз бірінші рет бастап, бірінші агрономдарды бір айдың ішінде білімдерін өзімізде тексеріп шықтық. Кімнің қандай білімі бар. Агротехнологический карта дейді. Сол карталарын жазғызып, анау структура себілетін бидайдың, арпаның, леонның тұқымдарын қалай себет, соның бәрін тексеріп, көрсеттіктікті. Енді мынау көп жерлерден үлкен ғылыми тәжірибесі бар институттардан ғалымдарды шақырдық. Украинадан анау жұмада профессор, доктор, науқ бір күн лекция оқып кетті, өзінің білімін беріп Украинадан. Енді қазір біздің шақырғанымыз бүгін Қостанайдың мынау үлкен институтынан келіп оқытады. Сапалы әрі мол астыққа қол жеткізу үшін техникада сай болу керек, бұны кез келген диқан жақсы білет. Білгендіктен жаңа құрылғыларға көшіп қолданып жатқандарда аз емес. Облысымызда ауыл шаруашылығын цифрландыру жұмыстары бойынша да озық технологиялар енгізілуде. Қазірдің өзінде 700-ге жуық кәсіпорын цифрландыру элементтерін пайдалануда. Агрономическая наука не стоит на месте. Мы, как и все, бүгінгі семинарға аймақ бойынша 120-ға жуық диқандар қатысуда. Олар өзара қарым-қатынасты нығайтып, астықты молынан алуды жолдарын айқындауда. Яғни жаңа инновациялық техникалар ұсынылып, олардың тиімділігі айтылып жатыр. Бұл семинар 25-ші қаңтарға дейін жалғасатын болады. Бүгінде агрокешенді дамытуға үкіметтен жеткілікті қаражат бөлінгені мәлім. Мақсат өз шикізатымызды тиімді пайдаланып, ішкі нарықты өз өнімізбен қамтамасыз ету. Иә, көріп отырғанымызда елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осы кез келген қазақстандық сапалы әрі қол жетімді азық-түлікті пайдалану керектігін айтқан болатын. Жалпы аграрий саласында көп жылдан бері еңбек етіп келе жатсыз ғой. Мына бізде былтыр, биыл жаңа тұқымдар әкеліп жатыр ма? Жалпы жаңа тұқым бидай арпаның бүгінде бағыты қандай? Шынында да мынау себіліп жатқан бидайдың, арпаның, сұлының, лөнің жаңадан кірген бұл дақыл. Олар 5 жылда кем дегенде 10 жылда ауыстырып тұру керек. Бұл жаңадан шыққан әлгі машинелерді жаңартады ғой, Мерседестерді, Жигулилерді, жаңа нөмірлері 5 жылдан кейін. Бұл егінге шығатын сорттар солай жаңарып отыру керек. Жаңармаса, ол бұрынғы егіле берген бидайдың осы арада көп өскеннен кейін өзінің ауруы, оған қарсы шығатын жәндіктер көбейіп кетеді. Оның үстіне оның анау дақылдың клей кабинасы азаяды, сондықтан біз жаңа сорттар шығарылады. Бұрыннан бері себіліп кеткен бұл жерде омбының бидайы себілген, омский 18 деген сорт. Тағы да новосибирскінің сорттары себілген. Енді біз соның қазір арасына осы арадан осы жерге қолайлы, осы Қостанайда селекционный опытный станцияда шығарылған сорттарды қосайын деп жатырмыз. Соңғы кезде қосылған сорт Любава, оның тұқымы жақсы, Қарабалық ауылында Ганиев деген азамат шығарған жеке селекционер, мына диқандар бәрі ол сортты қолдайды. Оның үстіне Бараев институты Шортандыда, Шортандинский деген сорт бар жаңадан, өзіміздің Қазақстанның жерінде шығарылған. Сол сорттарды қолдап жақындатып жатырмыз. Мынау соңғы кезде майлы тұқымдарға көп бағдарлама беріліп жатыр. Өйткені майлы тұқымдарды шығарсақ, одан алатын өнім үлкен бағаға сатылады. Бидайдың құны егін жиналып болғаннан кейін 30-40 мың ғана болса,
Леннің бағасы 60-70 мың, а қысқа қарай 90 мыңға дейін барады, 100-ге дейін барады. Сондықтан ауыл шаруашылығында істейтін азаматтар анау табысты көп табу үшін соны жағдайларға көшу керек. Ол сорттарда қарбалық тәжірибе станциясында шығарылған бұрын қарбалық 7 деген тұқым болған сорт Леннің. Енді қазір қарбалық скиантар деген сорт шығып жатыр. Бүгін келген азаматтар мынау неден Омскіден олар өздерінің сорттары жақсы екі сорты бар екен. Соны біздің жігіттерге бағдарламасын беріп, бүгін лекция оқылды. Соларды қарап, біз жаңа сорттарға ауыстырамыз. Ауыстырып отырамыз. Егер ол ауыстырылып отырмаса, алдында айттым ғой, ол бидай жоғары қарай өнім көбеймейді. Иә, мына себілген дәннің бір түйірін де ысырап қылмау үшін ол жерде үнемі минералды тыңайтқыштармен тыңайтып отыру керек. Иә, жалпы бүгінгі күні қандай минералды тыңайтқыштарды көбірек қолданасыздар? Енді минералдық тыңайтқыштар ол бидайдың көлемі жақсы шығуға соған пайдасы тиеді. Ең бірінші минералды тұқымда нелер тыңайтқыштарды мынау жер пар жасайды, бір жыл демалдырады. Сол демалдырған кезде анау соңғы 4 рет егер жер өңделетін болса, 4-ші рет өңделуге четвертый обработка дейді, соған азоттан не амафос деген удобрениені береміз. Ол сонда анау бүкіл севобороттың 4 жылына жетеді. Енді мынау егінмен бірге сепкенде аммиачный селитра деген азоттың удобрениесін береміз. Өйткені ол егіннің бас кезінде тезірек көтеріліп шығып кетуіне, сабағының көтерілуіне азоттың пайдасы көп. Ол мынау біздің қаланың өзінде де көруге болады. Мынау қазір қалада көп шөптер егіледі оған. Сол шөптерге ең бірінші бас кезінде азоттың тыңайтқышын салады. Сондан шөп көктеп шығады. Орта кезінде фосфордың удобрениесін беріледі. Ол суперфосфат, амафос. Сол кезде ана сабағы жоғары көтеріліп, аның басындағы сабаққа шыққан колос дейді, солындағы бидайдың жақсы болуына, көп болуына, крахмалы белогы жақсы болуына фосфор жақсы тегізеді өзінің. Иә, мына жалпы облысымызда алқаптарды әртараптандыру бағыты қалай жүруде? Мысалы, мал өнімдері деп жатамыз, майлы дақылдар деп жатамыз. Шаруалар көбіне қандай түрін көбірек егіп жатады? Бұл сұрағыңыз дұрыс, орынды, өйткені сонау кеңесі мағытысында мен сол кезде де істеген, бұрын ол кезде мал шаруашылығы көп болды да, сол мал шаруашылығы көп болғанның өзі егінді әртүрлі тарапта істеуге тура келтірді. Өз жағдайдың өзі. Өйткені мал көп болғаннан кейін ол малға жемшөп дайындау керек. Жемшөп дегеніңіз ол анау житняк костер ғана егілмейді, оның үстіне көкөріс егіледі. Сонда көкөріс анау танапта бір рет өтсе, көкөріске әлгі тыңайтқыш салады, тыңайтқыштан кейін бидай ексе, бидай жақсы өсті. Мынау соңғы кезде мал азайғаннан кейін малға керек қор керек жоқ, тек қана бидайды көбірек егіп, соныменен көп пайда алғысы келгендер болды. Соның арқасында ол қателік болып, жаңаған адамдар түсініп отыр. Оны манадан бір рет уже айтып өттім, неге олай қате болатынын себебі берсе, бидай түбінде аз өседі. Оның бидайдың арасында арпа болу керек, сұлы болу керек. Анау бірінші жылы қара өңделген парт болса, одан кейін бидай, екі жыл бидан кейін арпа, арпадан кейін сұлы болу керек. Сұлы келгенде анау бидай менен арпаның жердің астында қалған анау олардан қалған ауруларды сұлы өзі оған сұлыға олар дарымайды, сұлана барып подавляет аналарды. Сонда бұл өзі агротехнический метод дейді. Анау уылдарды қолданбай, осы дұрыс пайдаланғандығы кейін әртүрлі дақылдарды уақытында ауыстырып, жерді ауыстырып отырса, оның өзі агротехнический методпен анау жақсы егін алып, ол егіннің сапасы жоғары болады. Жалпы бұның бәрі мынау өтіп жатқан семинарда айтылып жатыр ғой, иә. Жалпы шетелдің қандай тәжірибелеріне жүгінесіздер? Шетелден қандай бүгінде мамандар тартылып жатыр? Сол туралы айтып кетсеңіз. Бұл жерде біздің ең бірінші жинаған себебіміз, біздің алдымызда бұл жерде мана айттым ғой, тек қана бидай егіліп, мынау жиналған 120-дан артық агроном директорлар соған үйреніп кеткен азаматтар соңғы 15 жыл бойы.
Енді адам өзі бір жұмысты бір түрлі ыңғайлы істесе, оны қайтадан басқа жұмысты былай үйрету үшін осылай оқыту керек. Биылғы 18-сі өткен жылдың егіннің облыстан көлемінде біз сонда егін алдық. Біз айтамыз, біз одан да артық алуымыз керек. Өйткені бізде оған шамамыз бар. Бізде техника бар, тыңайтқыштарды салыламыз, сайларка бензин бар, зарплаттарын уақытында бере аламыз, уақытында себе аламыз. Неге біз облыстан жоғары көлемді егін алмаймыз? Ол сол анау алдыңғы қателіктер. Соңғытан қазіргі үйретіп оқытып атқанымыз осы жағдай. Сырттан шақырып атқан азаматтар, анау Суркан деген азамат, ол Америкада 12 жыл ма, 13 жыл жұмыс істеп келген азамат. Ол содан үйреніп келген. Егін жағдайымен көп айналысатын елдер Канада, Америка, Еуропада елдер. Олардың жер көлемінен алатыны, әр көлемінен алатыны Қазақстаннан өте көп жоғары. Бірақ ол соны алу үшін олар бірінші ғылыми түрде осы жұмысты ғылыми түрде істейді. Бұлай егін ғана себе беру керек деп, бидайды жалғыз себе бермейді. Ол ғылыми түрмен научный обоснованный дейді. Солай қарап, сосын ол жерге жердің өзі тексерілу керек. Бұл жер егілетін, бидай егілетін жерге қандай тыңайтқыш керек? Біздің міне Қостанай облысында калий деген тыңайтқыш жеткілікті. Бізге оны анаған әкеп қайтан себу керегі жоқ. Бізге жетіспейтін азот, фосфор, кальций, магний. Бұлар жақсы егін алуға, жақсы бидайдың, арпаның, сұлының жақсы егін алу үшін лонның осы шоуы бізге керек. Сондықтан біз ана жердің не керек екенін анализ, агрохимист анализ дейді. Оны осында Қостанайда филиал бар, агрохимист анализ жасайтын. Әрбір жерден топырақ алып, соны қазір өлшейді. Бізге айтып береді, картасын, картаграммасын жазып береді. Мына жерге мынандай себіңіз, мынандай жерге мынандай тыңайтқыш жетіспейді деп. Енді анау бидай, арпа, сұлы, лен, олар әртүрлі бәрі бірдей әлгі мен айтқан тыңайтқыштарды керек емес. Біреуіне көп керек, біреуіне аз керек. Сосын оның анау себу өскен сепкеннен кейін, басы қылтиып шыққаннан, бидай болып шыққанға дейін, ол әр уақытында әртүрлі керек. Бірінші азот керек, орта кезінде фосфор салу керек. И мынау жердің астында біз паравайт еткенде Қостанай облысында ылғал жетіспейді. Сол ылғалды күздігін жауған ылғалды, қыстығын жауған қардың ылғалын сақтау үшін паравайт етеміз. Сонда анау басындағы жиналған ылғал егіннің көктеп шығуына көмектеседі. Жаздығыны жауған жауын арғарай өсуіне көмектеседі. Сонда біз бидайдың бас кезінде қанша ылғал керек екенін білеміз. Ол биологиясы дейді, бидайдың жердің қанша ылғалды берілетінін тағы білеміз, өйткені агрохим анализіміз бар. Сосын бидайдың ең ылғалды көп керек уақыты анау трубкование дейді. Анау көшенеден кейін былай сабақ шығу керек. Сол кезде бидай мынандай ғана кішкентай бидай былай болып 1 метрге дейін көтерілгенде оған көп қорек керек, көп ылғал керек, жауын керек. Сонда біз ол жауының қай уақытта жауатын өзіміздің алдында жасаған анализ бойынша білеміз. Міне Қостанай облысы бойынша жауын көбіне май айының аяғында июньнің орта кезінен бастап жауылады. Ну, барлық жерде бірдей емес. Біз анау ең бидайдың егін, анау қылғалдың көп керек уақытын, өз күн уақытын күнін білеміз, неше күнді анандай. Соны сол уақытқа дәлелдеп келтіруіміз керек. Бұл агрономның еще математиканы білуіне, физиканы, химияны білуіне тура келеді. Соны қазір біз осы агрономдарымызға қайтадан оқытып жатырмыз. Оны бұлар бәрі институтта, техникумда оқыған көбі. Бірақ айтады ғой, қайталап оқытып үйреткен ол еш қазанда артықшылығы болмайды деп. Иә, жалпы мына шетел мамандарының тәжірибелерімен де бөлісіп жатсыздар. Жалпы бізде де 40 жылдық, 50 жылдық тәжірибелері бар мамандар да бар ғой. Бүгінде өзіңіз де міне аграрлық саласында 40 жылдан астам еңбек етіп келе жатсыз. Жалпы бүгінгі аграрлық саласында қандай жаңашылдықтар бар? Бүгінгі ауыл шаруашылығында жаңалықтар көп, бірақ енді оны былай да айтуға болады. Ол мынау біздің соңғы егін жиналып алып
Қазақстан соңғы жылдары 17 миллион егін өзінен өзі алынбайды ғой. Оның өзіне біз ешкімнің көмегінсіз бұрын бүкіл армия кеңес үкіметіне көмек түсіп жинайтын. Өз күшімізбен өзіміз жинап отырмыз. Бұл біздің бір жетістігіміздің бірі. Ол анау бізге үлкен көп көлемді егін жинайтын техниканың да күші бар бір жағынан. Екінші, біз анау егіп атқан егініміз былай бәрі бір күнде піспей, анау еттеп барып пісіп, бәрі техника уақытша былай загрузит етілген соның жағдайы деп есептейм. Енді біздегі үлкен университетіміз Астанада, сосын Алматыда, аграрлық Қостанайда ол кісілерді үлкен азаматтарды оқытып беріп жатыр. Бізде өзімізде қазір осы КГУ менен келісім шартқа отырып, өзімізден балаларды жіберіп, жаңадан оқытып жатырмыз. Өйткені біздегі жұмыс істеп жатқан қазір агрономдардың көбі мен өзімнен үлкен жастан, менен кейін келе жатқан азаматтар бар. Солардың орнына жақсы агроном мамандары керек бізге. Жақсы. Жалпы мынау бүгінгі цифрлану аграрий саласына не берді? Мынау егіс алқабын қадағалап отыратын мониторингтер жүріп жатамыз. Міне, осы туралы толығырақ көрермендерге айтып кетсеңіз. Бұл егін шаруашылығын цифрлау деген өте тиімді жағдай ауыл шаруашылығына. Өйткені біздің 500 мың гектар жер егілетін жер бәрі қазір цифрланған. Оны мынау космостық технология мен ауыл шаруашылық технологиясы, телевизионның коммуникация бәрі бірге қосылып, жинақталып, осы жұмысқа келісіп отыр. Ол жұмыс ең бірінші ауыл шаруашылығында басталған, анау Американың John Deere деген компаниясы GPS дегенді қойған. Анау кетіп баратқан машинесі, техникасы қай жерде кетіп баратқан қадағалап отыруға. Енді сол бұл жағдай GPS-тен басталса, қазір бізде барлық 477 комбайн сол бәрі цифрланған. Біздің барлық жер көлеміміз цифрланған. Біз анау неде офис дейді, сонда отырған телевизорда қарап отырған азамат уборканың егін жинау уақытында қай комбайнның қай егіс алқабында жұмыс істеп жатқанын біз көре аламыз. Сосын ол комбайн сынық болса, соляркасы жетпей қалса, оны тоқтап тұрған сигнал келіп түседі. Міне цифрланған через спутник біздің офиске келіп түседі. Әлде басқа жағдаймен жеке комбайнердің өзіке жеке жағдайымен бұл ауыл шаруашылығында ептеп ұрлықсыз болмайды көп жерлерде. Бәрі сол жағдайларда әлгі тоқтап соляркасын құйып алады, бензинін несін егінді анау бидайды басқа біреуге машинаға төгіп жіберуі мүмкін. Оның бәрі комбайн тоқтағаннан неге тоқтаған біз көріп отырамыз. Анау жерде ақыраннан тоже GPS-і бар, оған барып сигнал түседі. Анау комбайн неге тоқтады? Оған көмек керек пе? Әлде басқа жағдайменен? Ол бір жағдай. А екінші жағдай бұл енді ананың бәрін ешқайда шашылмай, төгілмей қарап, қадағалап отыруға қаралған жағдай. Екінші жағдай агрономдық маған жағынан ол былай дейді. Точный земледелие. Мына қазақша аударсақ, осы жерге қандай көлемде, қандай жағдай керек. Ол программа бөлек. Ол программаға біз әлі жеткеміз жоқ. Қазір біз сол программаның маңында жұмыс істеп жатырмыз. Бұл тек қана анау тракторге цифровой чип қойып, через спутник қарауда емес, еще оның үшін анау жерді біз картаға түсіріп, программаға түсіріміз керек. Қай жерді Федоровканың жері ең құнарлы жер. Ол анау программаға қосылса, онда жердің қанша қара топырақ бар екені көріледі программада, оған қанша азот керек екені көріледі, оған қанша фосфор керек көрінеді, калийдің қанша артық екені көріледі. Сосын трактор келіп, бидайды сеуіп келе жатқанда, ол уже ана программа бойынша трактор сеілкеге қойылған, тракторист оған просто ана пульттен қарап отырады, қанша жерге неше қанша штук бидай түсу керек. Мына бізде бірінші почвенный климатический зона дейміз, онда 4,5 миллион бидай түсу керек бір гектарға. Анау программаны әл біз оған жеткеміз жоқ, оған жетеміз. Сол программаны алып ертең қойғанда
Біз ана бидайдың қанша жердің астына түсіп атқанын көреміз, қанша удобрение түсіп атқанын көреміз. Сосын мынау арам шөп дейді. Арам шөп шыққанда біздің тракторлар, қазір самолеттер алатта үстінен ана бір алқапта бір шетінде арам шөп, екі шетінде арам шөп болса, үстінен бәріне құя береді. А мынау цифровой технологияда, әлгі цифрлық технологияда, егер ана программаның бәрін біз әлі өткізгеніміз жоқ, өткізсек, ол ят өзінен өзі төгілмейді. Анау самолет не трактор бұлай келатқанда үстінен ол тоқтап тұрады. Анау астында программамен көрсетеді, мына жерде сарнек бар, ол сол жерге ғана құйылады. Сарнек жерге құйылмайды. Сондықтан бұл жерде анау экономиканы көтеріледі. Өйткені бет алды жоқ, бәріне шашыла бермейді. Таңайтқышта анау себілетін бидайда 4,5 миллион себу керек, 4,5 миллион ғана себіледі. Сондай бұл көбі алда, бірақ біз осы программа уже қосылдық. Өйткені бізде мынау Сачиковка деген елді мекенде бізде үлкен мал шаруашылығы бар. Ол мал қазір племенной қара сиырлар. Ол сиырлардың бәрі чиптары бар. Ол тоже пультқа келіп, осылай телевизордан көрініп отырады. Оны қарап отырады, қадағалап отыратын зоотехник селекционер бар. Егер сиыр температурасы көтеріліп, шөбін жемін жемесе, қызыл лампа жанады. А егер сиыр күйшеп, шөбін жеп, сүтін уақытында беріпсе, ана көк лампа жанылады. А егер сиыр уақытында қашу керек, ол үшін басқа түрлі лампы жанылады. Соның бәрін қадағалап отыруға мал шаруашылығына да қазір солар цифрландырып жатыр. Бұл жағдайдың болу үшін барлық жерде интернет болу керек. Сол интернетті қолданылатын білетін азаматтар болу керек. Қазір жаңа технологиясыз біз көп көлемді егін, сапалы егін ала алмаймыз. Мал шаруашылығында да, ауыл шаруашылығында да. Мен бұл елімізде болып жатқан бұл жаңа технология ғой. Дәл технология дейді. Мен бұл жұмысты қолдаймын. Өзім бұрыннан келе жатқан ескі кәрі агроном болсам да, мен бір жыл бойы осыны анықтап қарадым, пайда басы бар екенін көрдім. Осыны ары қарай біз таратуымыз керек. Иә, аға, рахмет. Мына экран артындағы диқандарға қандай да бір айтар кеңесіңіз болса? Мен бірінші кеңесті бүгінгі ауыл шаруашылығын басқарып отқан азаматтарға айтар едім. Мен өзім осы арада 50 жылға таман жұмыс істеп жатырмын ауыл шаруашылығында. Соның 13 жылын агроном айттыңыз ғой. Сонда біз анау агроном бастағаннан бастап, мынау мен қазір анализ жасаймын. Өйткені алдындағы 50 жылға таман нем бар? Тәжірибем бар. Соны жаңа біліммен араластырып, жаңа жағдаймен салыстырып отырғым келеді. Көп қағаздар жазамын. Кейін университетінде студенттердің алдына да барамын. Сонда маған анализ жасауға мынандай дүниелер жетіспейді. Бұрын кеңес уақытында май айынан бастап, апрель айынан бастап, апрельде көкөк дейміз қазір, көкөк айынан бастап, жерді қанша жер Қостанай облысы бойынша топырағы жабылды. Баранование прошло, ана болтып шығып тұрады. Оның үстіне ең бізге керек не тақырып, қанша егін егілді. Оны неге жасыратындарын білмеймін. Қанша бидай жиналды. Мына үйткені ең көп ауыл шаруашылығында көп азаматтар істеді ғой. Ол кісілер мына газеттен қарап, қарасы келсе, ешкім ештеңе айтпайды, жасырмайды. Артынан бір жерде әкім мынандай егін шықты дегеннен өзім жазып алдым. Алдында біреулер айтты, 12-8 центнер Қостанай облысы бойынша егін шықты деді. Артынан әкімнің жазғанын қарасам, 13 центнер. Соны біз бұрын қадағалап қарап отырдығымыз. Қай аудан қанша егілді, қай аудан қанша жиналды. Өйткені біз оны, осы бізде Қостанайдың жер үшін, ел үшін жұмыс істеген азаматтарымыз. Біз соны қарап, соны қадағалап, ана үлкен кісілер қарап отырады. Мынау ертеде әлгі немістерді жеңгенде жасырған жоқ қой, кейіпті беріп кеттік, анар беріп кеттік деп совинформы деген болған, хабарлап тұрған. Қазіргі уақытта оны неге жасыру керек? Бұл бір. Сосын тәжірибесі бар, менен де үлкен азаматтар бар.
Солар мен ақылдасса дұрыс қой деп есептеймін. Өйткені мына біздің үлкен егін егетін холдингте болған қателік басқа жерлерде болды деп ойлап отырмын. Өйткені Қостанай облысы егіннің шығу көлемі соңғы кезде азайып бара жатыр. Аға, айтып отырғаныңыз бәрі дұрыс. Мына біздің студиямызға келіп мол мағлұмат бергеніңіз үшін үлкен рахмет. Бүгінгі таңда облысымыздың өнеркәсіп саласында бірталай маңызды өзгерістер байқалуда. Индустриалды аймақтың алға өрлей түсуі тұтас еліміздің экономикасына пайдалы екені даусыз. Бұл президенттің жолдауында айтылған міндеттерді табысты орындау жатқанымыздың дәлелі. Құрметті көрермендер, бүгінгі бағдарламамыз осымен тәмам. Сіздермен болған мен Гүлжан Жеңіс. Аман сау болыңыздар.